Елімізде тұңғыш рет ұлты қазақ алты адамның геномына терең талдау жүргізілді. Зерттеумен айналысқан Назарбаев университетінің ғалымдары. Генетиктер мұндай іргелі зерттеу арқылы адам бойында болуы мүмкін ауру сырқау түрлерін күні бұрын анықтап, тіпті кейбір онкологиялық аурулардың алдын алуға болады дейді. Осы аптада Назарбаев университетінің ғалымдары өнертабыстары мен ғылыми жаңалықтарын мемлекет басшысына таныстырды. Ауруды қай түрінде ақылмен, біліммен жеңуге болады? Тіпті обырдың өзін адам генетикасын терең зерттеп, бастапқы сатыда болдырмауға мүмкіндік бар. Ғалымдар қазір өңеш обырын, сүт безі обырын, құрт ауруын жеңудің құпиясын зерттеуде. Және жүрек ауруларын тудыратын гендегі мутация, яғни ауытқуларды анықтады. Ең қызығы, қазақтар қандай науқас түрлеріне иммунитеті мықты, қандай ауруға гендік тұрғыда бейім, мұның бәрі көп кешікпей жалпыға жариялана бастайды. Геномдарды зерттеудің құндылығы сол қазақтарға тән тарихи, мәдени, этнографиялық құпиялардың сырын ашуға болады. Ұлы Жібек жолы геномы генетикалық сипаттамалар жасауға мүмкіндік береді. Бұл көп нәрсенің кілті. Адамның неге бейім екенін, болашақта қандай аурумен ауруы мүмкін, соны анықтауға болады. Университетте пәнаралық аспаптық орталық та бар. Бұл зерттеу орталығы магниттік нано бөлшектерді синтездеумен шұғылданады. Биоқұрылғылар зертханаларынан тұрады. Зертханалардың бірінде отандық шикізаттан галлий нитриді алынып жатыр. Бұл жартылай өткізгіш материал. Оптикада, электроникада кеңінен пайдаланылады. Егер галлий нитриден жарық шамдарын құрастырар болса, энергия 95%-ға дейін үнемделеді. Мына магнитрон деп аталатын құрылғыны да ғалымдар тапсырыспен жасатты. Елбасына Назарбаев университетінің зерттеу орталықтарында құрастырылған, ғылымға енді ғана енгізіліп жатқан жаңалықтар инновациялық шешімдер ұсынылды. Медицина, иммунобиология, физика, нанотехнологиялық зерттеулердің қорытындысы таныстырылды. Университет жанында пилоттық технопарк орналасқан. Ғимараттың жалпы алаңы 2000 шаршы метрді алып жатыр. Елбасы көп салалы нысандағы тәжірибелік цехтарды аралап шықты. 2017 жылы өтетін экспо көрмесінде таныстырылатын өнертабыстардың бәріне осындай тәжірибе жасалады. Бұл жер энергетика полигон іспеттес. Фотоэлектрлі панельдер, жел генераторлары, баламалы қуат көздеріне арналған дербес электр нысандары осы алаңда құрастырылады. Назарбаев университетінің өмір туралы ғылымдар орталығының зерттеулері бүтін халық денсаулығына түзеуге ықпал етеді. Мысалы, жүрек ауыратын адамдардың отбасы мүшелерінде тексеріп, талай ауруды гендік тұрғыда зерттеп алдын алуға болады.